келіндер қуып жіберген. 74 жастағы қария темір жолда түнеп жүр. Аты жөні Жусанбай Оңғарбаев, Шу қаласының тұрғыны. 74 жастағы қарияны үйден қуып шыққан. Ол екі күннен бері темір жол төңірегіндегі шағын ғимаратта түнеп жүр. Қарт кісінің қал жағдайы әлеуметтік желіде тарады. Бейнежазбада оны келіндері үйден қуып шыққан айтылады. Тіпті темір жол қызметкерлері өздерінің шағын ғимаратында екі күннен бері түнеп жүр екен. Келіндері қуып жіберген. Асқазан ауырады. Тамақ ішпейді. Кім көмектесе алады? Қарттар үйіне баруға келісіп отыр. Сол жаққа орналасуға қол ұшын созсаңыздар. Бала шағасы бар. Бірақ тастап кеткен дейді бейнежазба авторы. Кейін қария өзін толық таныстырды. Айтуынша 1949 жылы туылған. Аты жөні Жусанбай Оңғарбаев, Шу қаласының тұрғыны екен. Туысқандары, таныстары танып жатсаңыздар көмектесіңіздер. Баласы Алматыда дейді. Есімі Оңғарбаев Айдан. Ештеңе жеген жоқ. Ұйықтайды, отырады деп аяқтайды ол сөзін. Бейнежазбаға жазылған пікірлер саны өте көп. Басым бөлігі әке шешенің қадірін білмеген ұрпақты сынға алып жатыр. Тіпті арасында өз үйіне алуға ұсыныс қалдырғандар да бар. Құрметті көрермендер, мына жағдайға қатысты не айтасыздар? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.